Семей қаласының санитарлық тазалығын қамтамасыз ету, абаттандыру және көгалдандыру мақсатында көктемде қаланың әртүрлі бөліктерінде 500-ден астам ағаш және 2000-ден астам бұта отырғызылды. Сонымен қатар қоғамдық орындарда гүлзарлар отырғызылды. Жалпы ауданы 13500 метр квадратты құрайды. Оның ішінде 4500 метр квадрат көп жылдық гүлдерге, 9000 метр квадрат бір жылдық гүлдерге бөлінді. Айта кетейік, қала көшелерінде апатты және құрғақ ағаштарды кесу, ағаштарды жасарту және олардың құрғақ бөлігін кесу, сондай-ақ тірі қоршауларды күтіп-баптау жұмыстары жоспарлануда. Бұл шаралар қаланың барлық аумағын қамтиды. Бұдан бөлек, биыл Семей қаласының ағаш түрлерін, олардың жасын, жағдайын анықтау және жалпы түгендеуді қамтитын дендрологиялық жоспар әзірлеу жоспарлануда.